жетінші беттегі старый спот ереже бұрышына мән беретін болсақ, яғни лайк сөзінен келетін, лайк етістігінен кейін орналасатын етістіге ang жұрнағы жалған айтекен міндетті түрде қай кезеңде, қай кезеде осы лайк сөзінен, яғни ұнату сөзінен кейінгі кездесетін етістіге ang жұрнағы жалған айтекен, яғни ол ing болып оқылады. Мысалға, I like reading comics. Маған комик оқыған ұнайды. Маған жүгірген ұнайды деп айтатын болсақ, I like running деп айтуға болады. Немесе маған шопинг жасаған ұнайды. I like shopping. Маған гүл отырғызған ұнайды. I like planting деп айтамыз, planting flowers деп. Яғни like сөзінен кейін орналасатын етістікке ing жалғаймыз әрдайым. Енді міне соны қарай отырып, 8-ші жаттығу тоқталып өтсек, содан кейін мына одан бұрынғы жаттығуларға тоқталатын боламыз. Do you like going shopping? Сауда саттық жасаған ұнай ма? Жасауға барғанды ұнатасың ба деген мағынада, иә. Do you like, қалай болады? Read сөзін жақшаны ашып, ing жұрнағын жалғап қоямыз. Қараңыздар, жақшаны ашып, мына жерге етістікке ing жұрнағын жалғап қойдық, е? Барамыз, солай жасаймыз. Яғни сұрақ. Do you like reading comics? Саған комик кітабын оқығаны ұнай ма? Do you like painting? Сурет салғаны ұнатасың ба? Do you like planting flowers? Гүл өсіргенді ұнатасың ба? Деген сұрақ туындады, е? Міне, яғни ережені орындай отырып, барлығына етістіктері тиісті орнына қойдық. Келесі енді бізде нешінші жаттығу қалды? Бұл жерде бізде 7-ші жаттығу қалды. 7-ші жаттығуды қалай орындаймыз? Яғни мына жерде суреттердің қасына біздер мына сөз сандарды біздер сәйкестендіру керекпіз. Бес суретіне мысалға қалай he likes reading comics, оған комик кітабын оқыған ұнайды. Яғни мына жерге 4 деп жазамыз. Келесі, бұл жерде не істеп жатыр? She likes going to the gym. Фитнеске барған ұнайды. Келесі, they like watching TV. Мені watch-ға ең жалған түрі. Watching TV. Оларға теледидар қараған ұнайды. She likes planting flowers. Оған гүл еккен ұнайды. Және оған she likes going shopping. Оған сауда саттығын жасаған ұнайды. Яғни бірінші мына үш ол мына A параграфіне, A сөретіне келеді екен.